Саламатсыңдар ма окуучулар? Бүгүнкү сабакта 8 сыныптардын 4-нчү 90-дагы ТЖБ, яғни 90-дык жыйынтык баалаудын тапшырмаларын талдайтын болабыз, э? Биринчи тапшырма төмөндө жазык айына жана анын алдына коюлган дини берилген. Дининин калыпташкан кескинин табыңыз деди. Так, бизге мына А динеси берилген. Кескинин антабыз керек. А динесинин кескини дал өзүнүн карама-карсында пайда болот, э? Yani ikinci keskin bizde B cevap oldu. Ya. Jazık aynada kanda keskin kalıptasat dedi. Jazık aynada bizde şın keskin kalıptasat, jalgan keskin kalıptasat, jene tuğra keskin. Sonda B jene E degen cevap da oldu. Ya. İki cevap. Ta, kelesi ikinci tapsırma. Okuşu döngez линза аркылуу эксперимент жасады. Ол онун ол дененин линзадан ар түрдүү качтыкка орнолоштуруу аркылуу төмөндөгүн натыйжа алды. Денеге дейинки ара качтык 100 см, кескинге дейинки ара качтык 25 см. Биз энди линзанын фокустук аралыгын жана оптикалык күчүн аныктабыз керек. Экинчи эсеп. Бизге берилген денеге дейінгі ара қашықтық кішкентай д деген әріппен белгілейміз, 100 сантиметр ол бізде 1 метрге тең. Және кескіннен линзаға дейінгі ара қашықтық кішкентай f ол 25 сантиметр, 0,25 метрге тең болады. Так, біз фокустық ара қашықтықты анықтауымыз керек және оптикалық күшті анықтауымыз керек. Дөңес линза ол бізде жинағыш линза, яғни бір бөлінген f тең болады бір бөлінген d плюс бір бөлінген f, немесе f тең болады d f бөлінген d плюс f деп алсақ болады. Так, 1 көбейту 0,25 бөлеміз 1 плюс 0,25. Так, 0,25-ті 1,25-ге бөлеміз. 0,25 бөлеміз 0,2. 0,2 метрге тең. Біз фокус ара қашықтығын анықтадық. Енді оптикалық күшін анықтаймыз. Оптикалық күші 1 бөлінген фокус ара қашықтыққа тең болады. 1 бөлінген 0,2. Бұл бізде 5 өлшем бірлік диоптрия. Екінші тапсырма бізде шықты. Келесі үшінші тапсырманы орындаймыз. Дөңес линзадан кескін алу сызбасы берілген. Сызбаға қарап мына сұрақтарға жауап беріңдер дейді. Бірінші А суретке қараймыз. Так, А суретте дене 2 F-ке қойылса, онда қандай кескін алынады дейді. Так, үшінші сұрақтың А-сы. Егер 2 F-ке қойылса, бізде дөңес линза болғандықтан шын кескін төңкерілген. Так, және өлшемі бірдей. Шын кескін, төңкерілген кескін және өлшемі бірдей. Так, бұл бізде А. Келесі. Так, бұл суретте дене 2F сыртына қойылса, 2F-тен ар жағында тұр, иә? Егер D 2F-тен үлкен болса, ол кезде пайда болған кескін тоже шын кескін, төңкерілген және өлшемі кіші. Кішірейтілген. Пайда болған кескін шын кескін, төңкерілген және кішірейтілген кескін. Так, бұл бізде B есептің жауабы. Оптикалық линзаның қанша түрі бар дейді. Келесі B сұраққа жауап берейік.
Optikalık linzanın iki türü var. Cina akış, tane şaşırtmış. Cina akış, yani şaşırtmış. Bak, bu bizde üçüncü soraktın V variantı ya. Kilesi. Törtün surat surette adam közüne түскен жарык сызыктары көрсөтүлгөн. Биринчиси көздүн акыбын жазыңыз дейді. Яғни биринчиси. Төрттүн биринчиси дейбиз экен. Төрттүн биринчиси. Так, көздүн акыбы алыстан көргүчтүк. Алыстан көргүчтүк көздүн акыбы. Так, келеси. Сүрөттөгү көз акыбын жоюу үчүн кандай линза тагуу керек дейт. Төрттүн экинчиси. Сүрөттөгү көз акыбын жоюу үчүн жыйнагыч линза тагуубуз керек э. Так, жооп жыйнагыч. Жинагыч линза. Бул төртүнчү сурак, келеси бешинчи сурак. Окуучу жарыктын сынуун зерттөө үчүн төмөндөгүдөй сызба салган. Сызбадан суу бурчун, чагылуу бурчун жана сынуу бурчун көрсөтүңүз дейт. Так, сызбада көрүнүп тур. Жарык келди. Чагылды и астына сынды э. Так, яғни мына Б дегенибиз бизде түсүү бурчу. Б, мына биз биринчи түсүү бурчун жазайык. Экинчи чагылуу бурчу, чагылуу бурчу бизде С бурчу. Үчүнчүсү сынуу бурчу, сынуу бурчу мына Е бурчу болот, не? Мына Е. Та 5-чи тапшырманын А варианты кетти. Энди Б варианты, эгер түсүү бурчу 45 градус, сынуу бурчу 30 градус болсо, сынуу көрсөткүчүн аныктаңыз дейт. Так, 5-тин А-сы болсун, не? Сынуу көрсөткүчү бул синус Б бөлүнгөн синус е, яғни түсүү бурчунун синусунун чагылуу сынуу бурчунун синусуна тең. Так, яғни синус 45 градус бөлүнгөн синус 30 градус. Синус 45 градуста түбүр астында 2 бөлүнгөн 2ге тең. Синус 30 градуста 2ден 1ге тең. 2 менен 2 кыскарат, жооп түбүр астында 2 немесе жууктап 1 41 деп алсак болот. Так, бул 490'ın tıжыбысы барлығы 25 ұпай. Осымен есептің барлығы шықты. Сабақ аяқталды. Сау болыңдар.